Ал армысыздар, қалайсыздар? Жаңа ай туды, жаңа айды жарылға, ескі айды есірке дейді. Жер ана бізбен бірге. Жаңа айда барлық арман тілектеріңіз орындалуға тілектеспін. Шын жүректен жоспарлаңыздар, армандаңыздар. Тілекті толығымен сіздерге қандай керек түрін түстеп, атын атап, маған мынандай керек, түрі мынандай болу керек, түсі мынандай болу керек деп кәдімгідей толықтай арман тілектеріңізді қағазға жазсаңыздар болады. Армандаңыздар, тілеңіздер, Құдай, аруақ, Тәңір иеден жастың тілеуін береді дейді. Кәрі, орта жас болсаңыздар да ниеттеріңіз түзу болса, жақсылыққа ұмтылсаңыздар, әрине Құдай береді. Ал енді көрейікші, бұл жаңа ай бізге несімен келді, несімен келеді, не болады елімізде, жағдайларымыз не болады. Күш қуат, Құдайға шүкір, дендері сау, ауырып, шипа таппай жүрген дендері сауығады. Қорқып, үрейден құтылып, қорқақты қуа берсем батыр болады дегендер, сол батыр жүректі болып, күш қуат, Құдай өзі қуат берсін, күш қуат толығады екен. Не болып қалды? Нәп өкпелеп отырсыздар. Өкпелеп отырғандар, кішкене болса да жан-жақтарыңызға, өзіңіздің әлеміңізден шығып, айналаңызға бір қараңыз. Бұл жарық дүние өте керемет, өте ғажап. Сіз өзіңіз әлеміңізде қиыншылықтар бар, тек өзім ғана сол қиыншылықтарды өтіп жатырмын деп өйтіп ойламаңыз. Сіз жалғыз емессіз, Құдай жалғыз. Құдайға ғана жалғыздық жарасқан. Адам жалғыз емес, адам қоғамда өмір сүреді. Сондықтан сіз жалғыз емессіз. Қайғы мұңнан айырылуға сіздерге әділдік көмек береді. Өз-өзіңізге деген әділ болыңыздар. Айналаңызға әділ болыңыздар. Сол кезде қайғы мұңнан, мынандай қиыншылықтан құтыласыз. Бәрін оңымен бүйтіп сараласаңыздаршы, қалай болады, не болады деп, өз-өзіңіздің әлеміңізге кіріп кетпей. Махаббат дейді. Махаббат қол жеткізбей жүргендер қолдарын жеткізеді. Құдай қаласа, Құдай тілеулеріңізді берсін. Қатты мен де соны күтіп отырмын. Сондықтан шын жүректен тілеулеріңізді Құдай берсін. Тәңір ием жарылқасын, аруақтар жебеп жасқасын.